Бір күнде 100-ден аса адамға ем жүргізетін ер болсын тіл көзден қалай қорғанатынын айтты. Менен әлі күнге дейін адам ем дейсің бе деп сұрайтындар аз емес. Ем жүргізіп жүргеніме 8 жылдай уақыт болды. Бұл да оңай жұмыс емес. Дертке шалдыққан кішкентай балаларды көру өте ауыр. Сал ауруына шалдыққан 14-15 жастағы балаларды шынашақтай аналары көтеріп тұрады. Баласына ем сұраған анаға қарау аянышты, жүрегім ауырады. Оларға қолымнан келгенше көмекті аяғым келмейді. Бірақ маған көралмаушылық танытатын адамдар да аз емес. Үйінде отырбақ батыр болады, бірақ алдыма келіп жүзбе жүз бірдеңе айтып жатқан ешкім жоқ. Өз басым біреудің өміріне араласпаймын. Мейлі ол шашын бояп алсын, сырға тағып алсын, әркімнің өз өмірі өзінікі. Менің өмірім де солай. Өз өмірім өзіме ұнайды, халыққа көмектесе беремін, батасын алып жүрмін. Бұл Алланың маған берген сыйы деп түсінемін. Алла жақсы көрген құлдарына сыйын, сынағын да береді. Әркімнің өз жолы бар. Өз өмірлеріңіздің иесі болыңыздар, дейді Ерболсын Серікбаев. Емші өзінің өміріне қызығушылық танытып, көп сұрақ қоятын адамдарға осылай жауап беруді ұйғарған. Желіге салған видео арқылы көп адамның сұрағына жауап бергім келді. Себебі сұрақтар көп келеді. Қазір мен күніге 150-ге жуық адамға ем жүргіземін. Мүмкіндігінше әр адаммен жұмыс істеуге тырысамын. Нәтиже бергім келеді. Алдыма келген әр адамға оның ауруын емдей алатынымды, не емдей алмайтынымды айтамын, дейді ол. Ерболсын қазір Нұрсұлтан қаласында ем жүргізіп жатқанын айтты. Соңғы бір айдың ішінде Алматы, Ақтөбе, Жаңаөзен, Ақтау, Қызылорда, Түркістан, Шымкент қалаларында адам қабылдаған. Көпшіліктің назарында жүрген емші өзінің де біреуден ем алатынын жасырған жоқ. Адамдардың ортасында жүрген соң тіл көз болады. Сондықтан өзіме әрдайым Ясин сүресін оқимын және тұзбен шомыламын. Кейде тіл көздің де қағып сүретін кездері болады. Денеңді көтере алмай сұлық жатып қаласың. Ол кезде екінші адамның көмегіне жүгінуге тура келеді. Мені де емдеп тазалайтын адамдар бар, деді Ерболсын Серікбаев. Ер жетіп үкісін шешкен емші қазір медицина саласында білім алып, қабілетін дамытып жүр. Шекара ашылса, Мәскеу қаласына баруды жоспарлап отыр. Айтуынша, Ресейде ем жүргізуін сұрап, көмек күтіп отырғандар көп, дейді. Айта кетейік, бұған дейін Мәскеуге 2 рет барғанын белгілі әнші Назиманың әндерін сүйіп тыңдайтынын айтқан еді. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.